Бүгінгі яқшылық балы қараушылар эфирде Қараша Шеркеш Өкімет телерадио компаниядың оғай бөлігі. Береміз соң хабарлар. Республикада коронавирус инфекциясы ауыратындардың саны яғни көбейіп бастаған. Адыл халқы ауылында яңғы мәдениет үйі байрам әлде ашылынды. Республикада игіліктің ошағы деп аталынған көрсету аукцион озды. Сары тамыз айының ортасынан алып, республикада коронавирус инфекциясы ауыратындардың саны яғни көбейіп бастаған. Ол зат немен байланыслы? Врачлардың әзірлігі қайдай? Оқу отанлар не болаяқ? Толық хабар алдыда беруде. Республикада COVID-19 маразының кең жайылуы тыюларды шешумен байланыслы. Сонымен біргесіне басқа юртларға, тыс құралларға тыншаюға барып келгенлер қауфлы маразды юқтырушылар боладылар. Республикада тойлар, дуалар енді де көп адем шақырылынып озады. Если взять в разрезе районов и городов в республике, то наибольший рост у нас отмечается в Ногайском районе. Следующий – это Адыгехабльский район и город Черкесск. Но рост идет у нас по всем, пусть в не таком большом количестве, но по всем районам у нас отмечается рост. Коронавирустың екінші толқыны әдеттегі ОРВИ маразыман рас келед. Сонан себеп, емлеу отанлардың құлықшыларында іс бірнеше қаватқа көбейед. Министерством здравоохранения сделана маршрутизация, логистика больных, кто куда должен поступать и с какими формами заболевания. Что касается лекарственного обеспечения на стационарном этапе, в стационарном звене, то оно идет полностью за счет госпиталей. Бөтінді қорқынышты оқу отанлар тудырадылар. Коронавирустың екінші толқыны бек айылып келсе, түрлі қарарлар қарыланаяқ. Егер инфекция тынмаса, оқушыларды дистанционлық оқуға көшірейкілер. Там, где у нас несколько преподавателей заболевают, естественно, они попадают там еще и количество какое-то контактных лиц. Естественно, мы их отстраняем от работы, потому что они могут быть источниками заражения. А без этих преподавателей просто в школе невозможно организовать учебный процесс, естественно, школа приостанавливается. Если это происходит в отдельном классе, и преподаватель ни с кем не контактировал с другими, или с дети тоже самое не контактировали, то приостанавливается работа, вернее, распускается только один класс. Мы решаем в каждом случае абсолютно индивидуально. Вирустың түрлілері епсіз көп, 200-ден артық. Эмолар оқ түрліне вереділер. Барысын эмлейтаған сарлы дарман йоқ. Сол себеплі микроплар денімізге кірмесінлерді сақланмаға керекпіз. Что должен человек непосредственно сам сделать? Это оградить себя от инфицирования. Ничего нового нету, кроме того, что необходимо ношение масок. Специалистлердің белгілеуінші вирус вакцина етілге дейім айлақ қауфылы. Ресей үкіметінде COVID-19-дан вакцина тергеулерді өткен. Республикадың Минздравы оны алуға аризей верген. Рабят Кокова, Мураджан Көзов, Мухаммад Ашыбоков, соң хабарлар. Коронавируспен байланыслы әлер Ноғай районда күннен күнге осалланады. Ямағатты қауфлықтан сақлау мұратта маслаға сөздерімен COVID госпиталге түскен белгілі Ноғай ямағатшылық әрекетшісі, Ноғай ЛФНК-дың етекшісі, Қарашай Шеркеш Өкімет Ноғай театрының басшысы Валерий Сеперович Казаков хабар береді. Менің әру әзіз қалқым Ноғайым, қардаш қауымым. Жиендерім, нағашларым, құдағы-дағыларым, бөлелерім, ауылдас қоңғысларым, таныс иуқларым, сізге мен Казаков Валерий Сеперович Черкес қаласындағы госпитальден сөйлеймін. Сосы күндерде қауф вирус бағада ябысып тұры. Врашлар, завалылар, тегөрелімізді кеше күндіз демей, скафандрларға қапланып, терлеп, пісіп, тұншығып, біздің яшауымыз үшін өзілердің яңларын аямай кәрсе кеділер. Сосы дүниеде бір Аллах болмаса, өзгі біреуде
сосын маразға, сосын біреу маразы маға да юрияқ туыл деп айта алмайды. Біреуге де гарантия жоқ. Дегенмен, нызамсыз, едапсыз болған дүниеміз. Әлбетте коронавирус новайдан шыққан жоқ. Бізім халықтың шүші де жоқ. Тек біз өзіміз өзімізді ұстап білмей керекпіз. Карантин салмағы болады боласын. Тойларды, дуаларды қысқартпағы да болады боласын. Тек сосын маразды, онымен келген әжелді бір власты, бір адемді тоқтатып болмайды. Соның себебі, бір-біріңізге қарап сақ болмақ керек. Сақ болыңыз. Ауырған адем үйінен шықпа керек туыл. Екі ема қаралысына шықпай темленсе, орама шыққанда гигиена ұстап тұтсалар, ол маразы ичала өз-өзінен жоқ болып кетер. Яшау көрсетіп тұр, мына мараз халық көлемінескен ерде тез жұғады. Тойларда, дуаларда, ем басқа көлемінескен мероприятиялардан соң адамдар ауырыйдылар. Тілегім сізге, алғаштарым, юқларым, қолыңыздан келіп, әлгі заманда көп ерлерге ергенді қойма керек. Бетінде ауырытан адамдар ауырған біле тұрып, анда мұнда зып-зып етіп тоқтамай, маразын жұқтырып жүрелер. Оны әдемлерге боластырды, әдемлерді қарсы шықпа керек. Өзіміз өзімізді сақласақ, Алла біздері сақлар. Сабыр болыңыз, ямағат. Сау болыңыз, Валерий Сепирович. Ауыр әлде халыққа керекілі сөзлерді айтып білгеніңіз үшін саулық сізге. Сөйле болса, балық қараушылар күн әлі ақында қысқа білдіру. Бүгін 42 айының 14-інде Қараша Черкес Республикасында күн аралас бұлтты. Черкес қаласында кеше ауа 15-17 градус. Күндіз ауа жылылығы 28-29-ға дейін ыссы болады. Ноғай районында ертеңгіде күн аралас бұлтты, күндіз күн ашылмайды. Кеше 19-26 градус, күндіз 27-29-ға дейін жылынады. Все, что вас радует, обязательно будет с кредитом наличными в Минбанке. Возьмите кредит до 2 миллионов рублей по ставке 6,9% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис «Московский индустриальный банк». Күз айларында инфекция маразылары үршігөді. Онадан балаларға қалай сақланмаға болаяғы ақында Россияның денсаулықты сақлау тармағының отличнигі Татьяна Кумратова ашықлап хабарлайды. Сөйлігі заманда COVID-19 коронавирусын инфекция саулай дүниады тегісілі парады, пандемия деп аталады. Көп адамдар ауырыдылар, өлімлер деп біргесек болады олардан. Замыралда БЦЖ прививка, мампневмококовы прививка көп әтледі. Почти тегіслеп көтірі балаларға да әтледі роддомнан баслап, и бірінші елда. Сонман связываться әтеділі, что вот коронавирусная инфекция бізім адамдарды да, и особенно балаларда да көп распайтан екенне. Расқанларда еңіл ұзатан екенне. Бұл инфекция ясы көр адамдарге қауфлы. Нәді заманда қайтып, ярдамласпа болақ. Біріншілей ол прививкалар. Ел сайында біз мұқралыда прививкалар әтіледі гриптен. Ол иммунитетті көтереді құры бір грипке ту. Общий вирусный иммунитет мұсты көтереді. Балаларда қайтып профилактировать әтпе болақты школларда, садиклерде. Маска кейіп үрмеге, бұл құрырымызге етпеске. Қоларыңызды антисептикпен юмаға, ковадан болған ерлерге бармасқа. Дистанция сламаға, ауада көп үрмеге, тұншық үйді қапалып тұрмай, сияқта балалар шауып үргенгі. Сонда элементарны правилар сізді ярдамаспа болақ коронавирусын инфекциядан. Кенімді балар ауырса, зат әтпе болақты. Бала ауырғанман балады изолироват әтпе керек. Школға, еді садикке ебермейміз, үйде қалдырамыз. Көп өтіп ас су ішіріп, тамағын шайқамаға, шалт-шалттан ромашкадан отвар болсын, мирамистин, хлоргексидин, просто суман шайқатып үйретіп, балады тамағын шайқатпаға. Емді врач шақырып, үйде ятпаға керек бала, ару болғашқым,
асықпай үйді тұрып демлемей керек бала. Адылхал қауылында яңғы маданияты үй байрам әлде ашылынды. Қараңыз бізім кезулі сюжетімізді. Әділ қауылының яшаушылары бүгінді 20 йыл сақланыр. Яңы маданият үйінің байрамшылау ашылуында республикадың правительствасының башысының орынбасары Жәнібек Суюнов, халқ үйінің законлар шығаратан комитетінің башысы Владимир Умалатов, Ноғай районының администрация башысы Мұрат Хапиштов, аулардың башылары район советінің депутатлары қатынастылар. Қонақлар кружоклар ерлесе кабинетлерді. 243 орын болған актылар залын қарап шықтылар. Байрамшылау концертті ершілар Лаура Кирейтова, Марина Джимакулова, Юлдуз Дышекова башылайтан «Ақ білек» бию ансамблі қатынастылар. Бізім районға ем Әділхалқ ауылының яшаушыларына бұл маданият үйінің ашылуы бек мәнелі іс. Недесі бүгінін алып маданиятқа, санятқа балаларды, ясыконлерді тартылайықлар. Бұл мекан шынты ярасықтың отаны болар деп сенемін, деді өзінің құтлау сөздерінде Мұрат Азаматұлы Хапиштов. Фарида Сидахметова, соңғы хабарлар. Бізім республикада бірінші кере коронавирус панқата орған адемлерге деме өет ұмырадыман арт аукцион озды. Толы хава бізім корреспондент Фарида Сидахметован сюжетінде. Тарихте бірінші кере Қарашай Шеркеш республикадың маданият министерствасының деме өмен Самира деп аталған фонд арт аукцион озғарды. Мұнда бізім республикада, Қабарты Балқарды, Ставрополь краянда, Дағыстанда, ем Чечняда яшайтаған суретшілер өз қолқыларын сауаплық кепте салғандар. Игіліктің ошағы деп аталған орталықтың екі кең бөлмесінде, Кавказда атлары кең айтылған ем суретлеуде тек бірінші адымларын етіп басылған әрекетшілер 60-тан артық ісілерін салғандар. Бұл суретлердің бағасы төмен, ама аукционның барысында олар өсірлер деп сенеміз, деді Самира деп аталған сауаплық фондының басшысы Людмила Капушева. Первый же день вечером у нас были посетители, это было очень приятно. Пришли с семьей, с детьми, ознакомились с теми работами, которые на тот момент были выставлены уже. И люди уже начинают делать свои ставки. У каждого есть какие-то свои любимые работы. Уже внимание понятно. Все эти ставки, которые люди делают, мы на специальной странице, которую в Инстаграм открыли, выкладываем, чтобы вы могли, каждый человек, за своей любимой работой следить, смотреть, какие там идут изменения по стоимости этой работы, и вовремя сделать свою ставку, чтобы забрать ее в пятницу. Көрсетуге республикадың маданият министрі Зураб Агирбов та келді. Оның министерствасы бөсте толысынша қатынасқан. Министр өзі де суретлерге қарап белгісін салды. Я приятно удивлен. Конечно, наша республика богата талантами, это широко известно, но когда в одном месте такие разные работы, это, конечно, впечатляет. Несмотря на то, что выставочный зал не самый большой, но здесь очень уютно, и каждая работа нашла свое место. Я, конечно, себе присмотрел парочку. Надеюсь, что сможем поддержать и художников, и тех, кому нужна помощь вот в таком чудесном проекте. Суретлер сатудан түскен бәрі ақша ковид пен ауырған адамдарға дәрілер алуға шығарлық. Много подопечных и много новых заявителей, которым нужна действительно лекарственная помощь. Имеется в виду те люди, которые не получают помощь эту бесплатную от государства, так как не имеют права, да, на нее, но при этом находятся в тяжелом положении финансовом и не могут сами жизненно необходимые лекарства себе приобретать. На самом деле оказалось, что таких людей очень много, и не всегда это дорогостоящее лечение, но оно необходимо. Көрсетуді қарап, яраған суретті сатып алып, ем сонымен біргесіне сауаплық амаламада да қатынаспа, әрбір адамда болады. Бүгінгі қиын бақытта адамшылық бас орында болмауы керек. Фарида Сидахметова, Фатима Даурова, Рашид Токов, соңғы хабарлар. Бағалы қараушылар, білдіру бөлігі болса өз беруін бітірді. Тек сіз экранларын алдынан кетпеге асықпаңыз. Ноғай бөлігі өз берулерін яны бардырайық. Мен болсам сізбен аманласамын. Яқшылықпан қалыңыз.